Mana hurmatli ko'rimlar. Osa 8-chi o'yinning 2-chi kezangida boshlab oldi. 1-chi kezang bo'yicha 4-0 esib, Jambil obusi qurama komandasi meri ustun bo'lgan bo'lapin. 11-chi nomerda Jaxsliq Yerg'alim Shavandoz. Qarangizlar, shu bir ko'targan serkeni jilib olib, taxmina basbay berib biri Marega qaray aparib tastagan bo'lapin, biroq bul salim bo'lmadi. Arina аяу астына келген мұны серкені көтеріп басып алған Тұрғанбек Құрманбек Шабандозды көрдіңіздер мұны құрметті көрермендер. Тұрғанбек Құрманбек Шабандоз тақымына серкені басып алып шабуылға шығуға барық балын жасап жатуына бірақ деген менді қызылордалық ойыншыларда өз міне қорғансын күшейтіп Құрманбектің апарып салым салуына мүмкіндік бермеуге тырысып бағуда, бірақ Құрманбектің астындағы сайгүлікті қараңызашы құрметті көрілменде табан ізді тоқтай салып, атой салып күн атыраулатып айдап күні салым салуға үстіндегі есімінің бірге тергені емденіп, анаң ішінде міні атой салып, арлы берілі міні ойқастап шауып жүргендігін көрдіңіздер. Салым есеп қалынбады. Серкенің қылы тигенің өзінде мұны салым есеп қалынбайды, құрметті көрермендер. Біз жаңа айтқанбыз, денесі я болмаса, сирағы былай тұрсын. Бұл серкенің қылы тигенің өзінде салым есеп қалынбайды. Бұл мені Құрманбектің үшінші мүмкіндігінің мүлтшібері болғандығын көрдіңіздер мені. Құрманбек мені үшінші мүмкіндігін мүлтшіберді бүгінгі ойында. Көрдіңіздер мені құрметті көрермендер. Балғынбек Шабандоз мені көтеріп алып, серкені тақымына басқан болатын. Бұл енді Балғынбек қалай қылар екен мені. Мәресіне қарай беттеп, тобырмен бара жатқандығын көрдіңіздер. Осы орайда мені қызылордалық ойыншылар бір-бірі мені ойыншыдан қорғанысты күшейтіп ұстап алмаса, ол Балғынбектің салым салуына мүмкіндік болмайтындығы міне елге болып тұрғанын көрдіңіздер. Осы орайда міне Балғынбек Шабандоз мәреге қарай беттеп барған болатын. Бұл төртінші мүмкіндігінде мүлт жібергендігін көрдіңіздер, құрметті көрермендер. Бақанай салым салатын болса, салмай Бейбіт Мырзадан 10 мың теңге салым бергіп түсіп жатыр. Мені құрметті көрермендер, құрметті атспорттың жанашырлары, өте бір тартысты ойынның куәсі болудамыз, себебі мені көрдіңіздер, өте бір өз деңгейіндегі жақсы ойын өрнегін көрсетіп жүрген қос командалар алаңға шығып жатса, бұл дегеніміз мені нағыз көрген көзі құрышығанарлықтай ойын өрнегін көрсетіп жатыр деп айталамыз. 11-ші нөмірдегі Ерехан Нұржан Шабандоз жерден көтерген болатын, бірақ қайталап мені Балғынбек Шабандоз жерден серкені көтеріп алып, көгатпенен басқан болатын. Бұл Балғынбек салым салар болса, Бейбіт ағасынан 10 мың теңге, 20 мың теңге атап отыр мені, құрметті көрермендер. Не қылды мынау енді? Серке ойын алаң сыртына шығып кетті. Ортада ойын жекпе-жек түрде жалғасын табатын болады. Ойынның 5-ші минуты өтеді, 2-ші кезеңді құрметті көрермендер, есеп 4-0 Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда. Қараңыздаршы, міне өте бір керемет дайындықтың арқасы, өте бір керемет тактикалардың арқасы. Бұлай міне салымды екінің бірі сала алмайды, өздеріңіз білесіздер.
Сандықтан да атой салып, атыраулатып, аттың тізгіні менен арай қасып, терай қасып, қандай алаңда апарып, салым салу деген екінің бірінің қолынан келе бермейді дүние құрметті көрермендер. Мәлімбай Ернат Чабандоз мен Балғынбек Чабандоздың арасындағы жекпе-жек. Қараңыздаршы, мұны Мәлімбай Ернат Серкені ұстаған болатын, бірақ Балғынбек Серкені алып қалған болатын. Үшінші нөмірдегі Рәтбекзат Чабандоз көтеріп алып, бірі тақымына басып Серкені өз мәресіне қарай беттеп бара жатқанды көрдіңіздер. Мені Рәтбекзат Чабандоз Қызылордалық ойыншы Абылайхан Шабандоз міне тартысты күшейткен болатын, бірақ Серке ойын алаң сыртына шығып кетті. Құрметті көрермендер, ортада ойын қайталап жекпе-жек түрде жалғасын табатын болады. Қызылордалық Алмат Чабандоз салым салатын болса, достарынан әр салымына 10,000 теңгеден салым кеп түсіп жатқандығын хабарлап өтеміз. Құрметті көрермендер, міне қолашықтың жолашық деген қолашық пайғамбарда жігіттер бар, астына мінетін ешегі жоқ, ешекке тартып туған жігіттер көп, малының санай қалсаң есебі жоқ деген. Құрметті көрермендер, міне мәрт жігіттеріміз осында келіп әрбір ойыншыларға бір-бір салым атап отыратын болса, бұл дегеніміз қазаққа қазақтың шын жанкүйері екендігін көзімізбен көріп болып жатқан жайымыз бар. Құрметті көрермендер, әр қазақ менің жалғызым деп бекер айтпаған мұны. Бұл жерде бұл ойын деп айтамыз, себебі бір анау қаланың я болмасы мына ауданның мұны баласы екен деп ешкімді бөліп жармаймыз. Сондықтан да осы алаңда әр алаңда өнер көрсетіп жатқан әрбір азаматқа Алла жар болсын деп тілеулес болып отырамыз. Құрметті көрермендер, себебі әрқайсысы өз ауылының қала берді аудан қалаларының намысына шапқандықтан біз әрқайсысына міне жігерлеріңіз қайралып намыстың шыңына шығыңыздар деп тілеулес боламыз. Міне әулиеталық тоғызыншы нөмірдегі Рәт Ислам қайталап Ишек Шабандоз тақымына басып алған болатын Серкені, бірақ дегенмен Балғынбектің тактикасын қараңыздаршы. Мынау Ишектің тастайын деп жатқан Серкесін тартып, мынау мәреге қарай шринаға апарып тастай жібергенін көрдіңіздер. Ендігі кезекте бұл ойын жаппай додалық түрде жалғасын табатын болады. Құрметті көрермендер, міне бұл дегеніміз айла, бұл дегеніміз тәсіл. Құрметті көрермендер, екінің бірін олай жасай алмайтындығын білесіздер. Енді бұл Балғынбек Серкені әрмен қарай жұлып алып кете алмаса да, бірақ салым болдырмауына барық балын жасағанын көрдіңіздер. Ортада жаппай дода, қос команданың міне ойыншылары түс тұстан келіп еңкейіп жердегі жатқан Серкені іліп алуға тырысып бағуда, бірақ центрмен атайын деген нағыз жігіттерді көріп отырсыздар. 11-ші нөмірді жақсылық Ерғалым Шабандоз бүгінгі беташар салымды сап, осы алғашқы шыға салып ең бірінші салымды салған осы жақсылық Ерғалым Шабандоз болатын. Құрметті көрермендер, мәреге қарай апарып тастаған сап, бұл әрине салым болды. Құрметті көрермендер, ойынның екінші кезеңінің 10-ші минутында жақсылық Ерғалым Шабандоз есепті 5-0-ге жеткізгендігін көрдіңіздер. Бері қарай шауып өтеміз, Ерғалым. Ерғалым Шабандоз, бері шауып өтеміз, кіші шеңберді айналып шауып өтеміз. Салым салған шабандоздар, кіші шеңберді шауып өтейік. Мына жерде мына сіздерді бейне таспаға түсіріп жатыр. Сондықтан да бір-бір келіп қолдарыңызды көтеріп шауып өтіңіздер. Осы 5-0
Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда құрметті көрермендер. Келеме тартысы ойыны классы болудамыз құрметті көрермендер. Қараңыздаршы, әрбір шабандоздар өз еңбегін адал атқарып, өз ісінің маман екендігін көрсетіп жатыр. Бірі қорғаушы, бірі шабуылшы, бірі салушы, бірі тақымға басушы болып, бірі өз қызметтерін жақсы атқарып жатқан ойыншыларды көріп жатсыздар. Дәл осындай тұста нағыз біздің осы көкпарымыздың жүйелі түрде дамығандығын көрсетіп енді мына шабандоздарды көріп жатсыздар. 11-ші нөмірдегі Ерехан Нұржан шабандоз көтеріп алып, бірі тақымына басып, мәреге қарай шабуылға шығып бара жатқанды көрдіңіздер. Бұл шабандоздың астындағы тізгін деген сайгүлік басы бағынбаса, бұл дегеніміз бекер шабуыл деп жатамыз құрметті көрермендер. 9-ші нөмірдегі Садуақас Данияр шабандоз көтеріп, мені апарып, мәреге қарай тастаған болатын. Бұл әрине салым болды қызылордалық ойыншылар, бір қошеметті қойыңыздар құрметті көрермендер. Ойынның екінші кезеңінің 12-ші минутында есеп ашқан өз командасына салым сыйлаған Садуақас Данияр шабандоз. Қызылордалық ойыншылар есепті енді ашты міне құрметті көрермендер. Есеп 5-1. Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда. Қайталап міне кіші шеңбердегі жатқан серіккеге 4-4 ойыншыдан төрешінің белгісінен кейін шауып келіп, кейін жердегі жатқан серкен алуға тиіс. Балғынбек шабандоз бұл жолы мен астындағы сайгүлігін ауыстырып мініп, енді қайталап міне мәреге қарай беттеп барған болатын. Бірақ асыл елдос шабандоз тартып міне Балғынбектің тақымын тексеріп көрген болатын. Бірақ бақонтай мүлт жібермей, мүдірместен қайталап серкені арлы да берлі де ауыстырып міне ашпенден ұстап тақымына басып баққан болатын. Енді қорғанысты күшейтер болса, бұл Балғынбектің де салым салуына үлкен мүмкіндік бар. Себебі мәренің басындағы қарбалы сәттерді көріп жатқан куә болып отырмыз. Қайталап міне асыл елдос шабандоз барып міне Балғынбектің тақымындағы серкені бір сирақтан асырып басып жұлып алғандығын көрдіңіздер. Бірақ бұл асыл елдос текені жерге тастап қойған еді. Енді оны Құрманбек шабандоз жерден ол мүмкіндікті мүлт жіберсін ба бұл Құрманбек? Міне қараңыздаршы, қар жерден еңкейіп көтеріп алып өз мәресіне қарай беттеп шабуылға шығып бара жатқанды көрдіңіздер. Құрманбек бұл жолы міне атын ауыстырып шыққан екен бұл ойынға. Енді 4-ші нөмірдегі Тасжан Ақжанды бір сирақтан асырып басып Құрманбектің тақымын тексеріп тартып үстінде болып жатқанын көрдіңіздер. Міне енді әннің маңызы термеде, көкпардың қызығы кермеде деген бұл көкпардың кермелігі бірі тақымы мен білекті тексеретін шақ. Енді қараңыздаршы, міне Құрманбек әлі де міне тақымындағы серкені ешкімге бермей мәренің үстінде қарбалы сәттіне тобырменен топты арлы да берлі де міне ойқастатып жүргендігін көрдіңіздер. Бірақ қызылордалық ойыншылар бір сирақтан ары да басып, бері де басып, қайталап Тасжан Ақжан келіп жабысып әлі тақымы тексеріп үстінде. Енді бұл міне аңлаған жат алмай қоймайды деп Тасша қайтан алып қойғанды көрдіңіздер міне. Бірақ серке ойын алан сыртына шығып кетті құрметті көрермендер. Міне Тасжан Ақжанда дегеннен қайтпай Құрманбектің тақымындағы серкені мен салдырмай қоямын деп міне тақымындағы серкені жұлып алғанын көрдіңіздер құрметті көрермендер. Ойынның 15-ші минуты өтуде. Есеп 5-1. Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда құрметті көрермендер. Асқаров Нұрлыбек шабандоз және де
Мәлімбай Ермат шабандоздың арасындағы жекпе-жек. Бір асқарып Нұрлыбек шабандоз жерден серкені бүркіт секілді бұрып алып, мұны жерге түсіп бауыздауықтан ұстаған болатын. Енді міне бұл Нұрлыбек шабандоз қалай қылар екен енді. Осы Нұрлыбек Убитті салым салатын болса, Құдірет Мырзаның атынан 10,000 теңге салым кеп түскендігін хабардар етеміз. Сондықтан да Нұрлыбек барыңды салып асықпай, өзіңе жеткізе беріп білуіңе тілектеспіз. Себебі жаппай көкпар секілді міне әр салымына 10,000 теңге атап тұратын болса, бұл дегеніміз үлкен бір міне қолдаушы азаматтардың бар екендігін білдіріп атқанның бірден бір белгісі. Құрметті көрермендер, асқарып Нұрлыбек шабандоз әлі де тақымына басып жүр. Міне балуанға оң теріс жоқ десек, серкенің алдыңғы сирағынан көтеріп төстен басып қабырғасын сөгіп міне тақымына басып алған болатын. Серке ойын алаң сыртына шығып кетті. Құрметті көрермендер, ойынның 17-ші минуты өтуде. Есеп 5-1. Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда. Құрметті көрермендер, ортада қайталап жекпе-жек. Он екінші нөмірдегі қайталап міне Нұрлыбек Асқаров шабандоз. Балғынбек шабандоз міне тақымына басып жүргендігін көрдіңіздер. Құрметті көрермендер, Бахонай шабандоз. Міне бәренің басындағы қарбалы сәт, мәренің үстінде жүргенін көрдіңіздер. Леспек Нұргелді шабандоз кермеден аяқты асырып басып ашкөлден міне басып алған болатын. Өз командаласына серкені ауысып жіберді. Үшінші нөмірдегі Оспанов Олжас шабандозға. Оспанов Олжас шабандоз сол ақайланып алып басып алған болатын. Құрметті көрермендер, ойынның аяқталуына да соңғы минуттар қалуда. Екінші нөмірдегі Жүніс Алмат шабандоз жаңа міне Алмат шабандоз салым салатын болса, осындағы таныс азаматтарынан міне 10,000 теңге салымды атап өткен болатын. Ол да тілге тиек етіп отырайық. Себі Еркебұлан деген азаматтан міне 10,000 теңге салым кеп түсіп жатыр. Міне Алмат салым салар болса, міне Алмат шабандоз шабуылға шығып жатқанын көрдіңіздер. Құрметті көрермендер, бұл мәреге қарай апарып тастаған болатын. Бұл әрине салым болды. Ойынның 19-ші минутында есепті 2-ге жеткізген Алмат шабандоз Еркебұлан мырзадан 10,000 теңге салым кеп түскен болатын. Ойынның соңғы секундтары өтуде. Есеп 5-2. Жамбыл облысы құрама командасының мерейі үстем болуда. Құрметті көрермендер, енді ардақты ағайындар, қадірменді қонақтар, алқалы үміт ат спортының жанашырлары, бүгінгі күнге зер салып назар салып алтын уақыттарыңызды бөліп осында міне алшысынан түскен алтын асық секілді осы елге келіп міне төбе көрсеткен баршаларыңызға мың алғыс дейміз. Ертеңгі күнгі ойынымыз сағат міне 9:00 бастау алатын болады. Бірақ 8:30 алғашқы ойын өрмегін көрсететін команда
дайын боп турумаарыңызды суранабыз. Вахыт төрөшө.